Армыстар Атамекен бизнес арнасында сол жағылау бағдарламасы сіздермен бірге болатын мен Айжан Ильясқызы. Елімізде қызылша дерті күн санап артып барат, қазірдің өзінде осы сырқатқа шалдыққандардың саны 17 мыңнан асқан, оның дені, яғни 82% балалар. Және осының ішінде 60% екпеден бас тартқандар екен. Расмен, екпе салдырмағандар осы қызылшаға жиі шалдығама, және жаппай вакцинациялау нәтиже береме? Бұл сұрақтардың жауабын дәл қазір сала мамандарынан білеміз. Біздің арнамен бірге болыңыздар. Студиямызда Раушан Нұрболатқызы, жоғары санатты бала дәргері, денсаулық сақтау магистрі, дәрігер-педиатр. Қош келдіңіз. Скайп байланыста Әкім Тұрсын, қоғамдық денсаулық сақтау магистрі, дәрігер-педиатр. Амансыз ба? Амансыздар. Қош көрдім. Сонымен қазір еліміз бойынша қызылшаға қарсы екпе алу аясында көптеген әңгіме өріп жатыр. Әсіресе ата-аналар тарапынан, антиваксерлер тарапынан көптеген уәждемелер айтылуда. Ең бастысы сауал. Жаңа ғана айтып өттім, қызылшаға шалдыққандардың 60% екпе алмағандар деп жатыр. Расымен солай ма? Расымен де солай болып тұр. Бүгінде өкінішке орай мына аурудан емес вакцинадан қорқатын жағдайға жетіп отыр. Міне сол себептен күннен күнге мына вакцинадан бас тартып жатқан адамдардың легі жоғарылап барады. Әрине де бұл ненің себебіне? Мына әлеуметтік желілерде осы вакцинаға бас тартуға немесе жаңағыдай оның жағымсыз әсерлерін айтып жатқан блогерлер немесе басқа адамдардың да саны азайып та тұрған жоқ. Міне соның әсерінен мүмкін ата-аналар жаңа қорқыныш әсерінен немесе осы вакцинаның әсерінен балаларда аутизм, дамуының артта қалуы деген жағдайлар туындап жатыр деген себептермен вакцинадан бас тартып жатыр. Әрине де бұл жалған пікір, мүлдем шындыққа жанаспайды. Қашанда вакцина міндетті түрде сау балаға салынады. Сау балаға салынған кезде оның ешқандай да жанама әсерлері туындамайды. Керісінше біз балаларды осындай індеттерден, түрлі ауыр өтетін инфекциялардан қорғайтынымызды түсіну керек. Яғни мына вакцина деген кезде де мынандай сұрақтарда туындап жатады. Мен балам вакцина алды, алайда бәрібір де ауырып өтті. Яғни сіздердің вакцинаның сапасы нашарлау ма деген түсінікке де келеді. Бұл да дұрыс түсінбей ата-аналардан вакцина алсақ та бала ауыруы мүмкін деп жатады. Вакцинадан бәрібір де ауыруы мүмкін деп бас тартып жатады. Бұған ғылыми дәлелдеме ақпараттарға сүйенетін болсақ, егер де жалпы алып қарайтын болсақ, біздің ұлттық күнтізбе бойынша балалар бір жасында осы қызылшаға қарсы вакцина алады. Бірақ бізде бұл моновакцина емес, поливакцина есебінде. Бұл корь, краснуха, паротит, яғни қызылша, қызамық және паротитті инфекцияға қарсы вакцина. Осы вакцинаны біз 6 жасында ревакцинация есебінде тағы да жүргіземіз. Неге? Яғни мысалы бір топталатын болсақ, сол топтың ішінде 100 бала деп атайық. Сол 100 балаға дені сау, алдын ала дәрігер қарады, ешқандай да қарсы көрсеткіштері байқалған жоқ, 100 баланың барлығына вакцина салынды. Алайда сол 100 баланың 80-нің ағзасында сол вакцина деген жауап пайда болды, жадыда, ал 20-сында қалмайды. Енді сол топтағы 100 баланы біз 5 жылдан кейін қайтан ревакцинация жұмыстарын жүргіздіреміз. Міне осы кезде 80 балада, мысалы жартысында қалған балаларда бұл жауап күшейеді, ал 20 балаға жауап қалмай қалды ғой дедік қой, сол балаларда онда біріншілік жауап туындайды. Яғни осы 5 жыл аралығында, егер де бұл алғашқы топ жады иммунизация жүргізгеннен кейін ағзада жады қалмай қалған жағдайда, бұлар сол аурумен кездескен кезде ауру мүмкін, немесе ауырғанның өзінде жеңіл түрде өтеді. Себебі бұларда қажетті иммундық жауап орныққан жоқ. Кейін ол ревакцинация кезінде ол жағында жауап күшейтіледі, сол себептен балалардың ауырмауы да немесе ауыру жиілігінің де төмен болуы осы себептен болады. Дәл осындай ақпарат түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр, иә, қазір. Мысалы, денсаулық сақтау министрлігі өздерінің ресми сайттарында, басқа да дәрігерлер соған қарамастан ата-аналардың, жалпы қоғамның пікірі блогерлерге қарай, расымен осы салада, осы жұмыстарда мүлде хабарсыз адамдарға қарай жақын жүреді.
Аким мырза, неге деп ойлайсыз? Не себепті дәрігерлерге ата-аналардың сенімі төмен? Бұл жерде бізде проблема, системная проблема. Бұл мынау денсаулық сақтау саласына жасалған реформалардың дұрыс істелмегендері. Мысал ретінде айтайын сізге. Біз отбасылық дәрігерді тұтағына педиатрлық учаскелер жауап тастадық, тіпті педиатриялық факультеттер де жауап тастадық. Педиатр мамандары шықпайды. Яғни ертеректе педиатр қалай еді. Мысалға ол педиатр деген сөз баланың дұрыс қарап, ата-ана сенім артып келетін. Дәрігерлерге қазір сенім артпайтын себебі өйткені қазіргі таңдағы отбасылық дәрігерлер олар көп нәрсені біле де бермейді, және олар көп дүниені түсіндіріп те айта алмайды. Өйткені олар 7 жыл бойы, енді 6 жыл диплом алғанда педиатрлық профильде оқыған жоқ. Енді өзіміз педиатрияны оқыдық, сондықтан бізде педиатр болған дәрігер отбасы дәрігер бола алады, ал лечебный профильді оқыған дәрігер педиатр бола алмайды. Өйткені оның балалар мен үлкендердің ерекшелігі екі түрлі. Бір ғана мысал келтірейін, мысалға қан анализін қарайтындағында лейкоциті көтеріліп кетіпті дейді дағы, сап-сау балаға отбасылық дәрігер антибиотик тағы басқа нәрселерді беріп жатады. Ал бұл ол баланың өсу дамуындағы жаңағы перекрестный возраст дейді, қан анализден неге ол норма жағдай. Көрдіңіз бе? Осындай нәрселерден кейін, жүйелі проблемалардан кейін ата-аналардың дәрігерлерге сенімсіздігі пайда болды. Біз енді қазір даурығып кәдімгі осылай тревога жасап ұрып жатырмыз, айтып жатырмыз. Министрліктің тарапынан педиатрия факультетін қайтарыңыздар дедік, қайтарды. Енді біз қазір мынау депутаттық мәслихат депутатымын, дегенмен де мынау арнайы группаларға, рабочий группаға кіре отырып, біздер ұсынып жатырмыз. Педиатриялық учаске деген нәрсені қайтарыңыздар, міндеттеңіздер. Ол бар, егер қазіргі таңда таңдау қойып қойды, егер поликлиника өзі педиатриялық учаске қоямын десе, аша алады, қоя алады деген нәрсені. Ал шын мәнінде оған қазір бізде нақты бұйрық жоқ, регламент беретін, міндеттеп қоятын. Сондықтан педиатриялық учаскелерді қайтару керек. Олардан бөлек енді жаңа әріптесімізді айтып кетті ғой. Қалай? Бұйрық болмаса, демек орындау да болмайды деген сөз. Әрине, ол орындалмайды. Енді бізде қазір Қазақстандағы медицина саласының саясатын, политикасын анықтайтын бізде осы министрлік қой. Министрлік қандай приказ шығарып береді, сол приказбен нормативтік правовой акт бойынша жеке емхана болсын, мемлекеттік болсын, барлығы сонымен жұмыс істеуге міндетті болады. Солай қылып міндеттеуіміз керек. Ал одан бөлек, мысалға әріптесіміз де айтты ғой, вакцинацияға қарсы шығып жатқан кісілер бар, басқасы бар. Енді біз естеріңізде болса, 20-шы жылы денсаулық сақтау кодексі жаңарды. Сол жаңарған кодексте мынау календарный план қайта өзгертілді. Яғни сол кезде талай елдер шулап вакцинацияға қарсы шықты, вакцина міндетті болмасын деді. Ол вакцина бізде, ол міндетті вакциналар бар күнтізбеде бұрыннан. Сізбен біз салған бала күніміздегі, мысалға жаңағы осы кордың вакцинация, полиминиттікі, коклюш жағы, комбинированный вакциналар түрінде де бар, мысалға туберкулездің өзі бар, сол сияқты вакциналарды біз қалдырдық тағыны. Сол кезде 20-шы жылы мынау вирус папиллома человека деген ауруға қарсы вакцинаны міндетті қыламыз деді, және гепатит А-ға вакцинаны міндетті қыламыз деді. Біз осы кезде календарный планға оны енгізбей, ол жерде міндетті емес, рекомендуемый қылып қана қалдырдық. Өйткені вирус папиллома человека ол бізде доказатель медициналық базадан өтпеген, өткенмен де ол әлі сол вакцинаны салса, сол ертең жатыр мойнының ісігі болмайды деген не жоқ, тұжырым жоқ нақты. Ал гепатит А болса, ол вакцинаны салсаң да ол ауруың мүмкін. Мысалға біздерде хирургиялық профильдегі мамандарда гепатит Б, С, тіпті А-ға да вакцина салып тұрады. Олар қанмен тікелей жұмыс істейтін болғаннан кейін әр профильдің өзінің нелері мамандарға профильді вакциналарды салдырады. Ал балаларға келген кезде біз оларды міндеттеуден бас тарттық. Сондай заңға сондай өзгеріс енгіземіз. Енді қазіргі таңда біз сол денсаулық сақтау министрлігі мен педиатрия учаскесін қайтарыңыздар деп жатырмыз. Дұрыс бағдар жүрек. Өйткені ол вакцинациядан бөлек қазір білесіздер, мынау инклюзиялық білім саласында да, мысалға инклюзиялық білім дейміз,
Яғни, бізде 2011 жылы шыққан «Саламатты Қазақстан» деген жоба болды. Сол жерде де айтылды, осы онкологиялық скринингтерінің бәрі сол заманда келді. Сол жерде профилактика заболеваний деген нәрсе бар. Аурудың алдын алу, аурулардың алдын алу деген жерде біз балалардан көп науқас, көп ауруларды өткізіп алып жатырмыз. Мысалы, бір мысал келтірейін сізге. Мынау таза бедерный сустав дисплазия деп жатады, ұршықтан шығып кеткен деп. Ол нәрсенің қаншалықты дисплазияның бар жоқтығын қазіргі көрген отбасылық дәрігерлер анықтай алмайды. Если пропускает, бала опорно-двигатель жүйесі бойынша бала инвалид болып қалады. Ал оның емі қарапайым, өте қарапайым. Массаж. Ал массажға көмей жатса, арнайы корсет кигізеді. Сонымен өсіп келе жатқан баланың инвалидистің алдын алып кетуге болады. А одан бөлекте жаңағы көз көру жүйесі, есту жүйесі бойынша көп деген ауруларды қазір былай айтқанда пропускаем. Вероятность өте жоғары. Сондықтан да бізде қазір инклюзиялық білімге мұқтаж балалар бізде өте көп болып жатыр. Сондықтан біз министрлікке де айтып жатырмыз, енді жақында межведомственный отырыс болу керек. Протоколда біз айтып едік, денсаулық сақтау министрлігі, жаңағы әлеуметтік министрлік және оқу ағарту министрлігі бәрі бірге отырып, осы жобаға бірлесе жұмыс істеу бойынша біраз ұсыныстарымызды айтқанбыз. Ал вакцинация мәселесінде ол енді қазір айтқандай 60% вакцина алмағандар десеңіз, олар өте ауыр өтіп жатыр. Ертең оның вакцина, енді мына ата-аналарға айтқым келеді, вакцинаны сіз бала үшін сіз бен біз жауаптымыз, сондықтан вакцинаны алыңыздар. Себебі вакцина алмаса ол ауыр өткен жағдайда ол бала аман қалады, Құдайға шүкір жақсы емделеді, шығады, бірақ ол жерде түрлі асынулар болуы мүмкін. Ертең ол жаңағы бір ғана мысал туралы айтып өтсеңіз, қандай салдары болуы мүмкін аурудан кейін? Мына қызылша ауруына дәл өзіне келетін болсақ, бұл қызылша бүгінде енді өршіп тұрған кез ғой дерті. Мына ауруханалардың барлығы жаппай осы науқасты балалармен толып тұр. Тіпті реанимация жандандыру бөлімшесі де ауыр халде жатыр балалар. Енді үй жағдайында да біз емдеп жатырмыз. Көбінесе ең жиі кездесетін асқынулар бұл пневмония. Балалардың арасында пневмония, атит, конъюнктивит асқынулары өте көп. Сонымен қатар коревой панэнцефалит, немесе коревой энцефалит деген түсінік бар. Яғни ми қабатының ісінуі, ми күйіп кетеді. Бұл тіпті осы коревой инфекция, қызылша ауру, аурумен ауырып өткеннен кейін бірнеше жылдардан кейінде осы панэнцефалиттің белгілері байқалуы мүмкін. Балалардың бас ауруы басталады, үнемі жаңағы әлсіздік пайда болады, жадыда есте сақтаудың қабілеті төмендейді. Бір сөзбен айтқанда, ол жаңағы ақырындап жүріп жаңағыдай мидың кебуіне алып келетін өте ауыр жағдайда өтетін ауру. Енді бұл асқынуларға бәрінде жаппай кездеседі деген түсінік емес. Ол екі жағдайға байланысты, екі факторға байланысты деп атаймыз. Ең бірінші баланың иммундық жағдайына. Неғұрлым баланың иммунитеті жоғары, соғұрлым аурудың көрінісі де төмен болады. Екінші фактор ол вирустың вирулентілігі дейміз бізде медицинада, немесе айқындылығы. Қаншалықты вирус айқын болатын жағдай мықты түрі болса, онда әрінде ол аурудың да ағымы өте ауыр түрде асқынумен өтуі мүмкін. Ал егерде ол әлсіз жағдай вирулентілігі төмен вирус болып жатса, онда бала ауырады дегенмен де жағдай асқыну болмайды, немесе ол асқынудың да жағдай жеңіл түрде байқалуы да мүмкін. Бірақ пневмония өте жиі жағдайда балаларда кездеседі. Одан кейін мына иммундық жағдай деген кезде бұл түсінік енді жүйелі түрде келетін түсінік. Ата-аналардың түсінігінде бір дәрі-дәрмекті қабылдаса иммундық жүйе көтеріледі деген сөз жоқ. Бұл мына баланы анасы құрсақ көтерген күнінен басталады ол иммундық жүйенің. Яғни анасы қаншалықты дені сау, соғұрлым баланың жаңағы 9 ай бойы көтерген кезде сол иммундық жүйенің қалыптасуына барлық қажетті ресурстар дейміз, өзіндегі витамин дәрумен иммундық жүйені қалыптастыратын ананың денсаулығы. Одан кейін жаңағы 9 ай бойы, яғни 9 айдағы шыққан өнім бала, ол бірінші сіздің денсаулығыңызға байланысты болады. Одан кейін енді баланың емізуі. Одан кейін сол
емізгенен кейін жақ қосымша тамақтар беріле бастайды, дәрумендер бала өскен сайын оған сол ресурстар қажеттілігі жоғары болады, я? Себе бала өсіп жатыр күнде. Сол сияқты қажетті ресурстар, қажетті дәрумендер балаға қаншалықты дұрыс беріліп жатса, соғырлым баланың денсаулығы да иммундық жүйесі де мұқты болады. Енді, ал оған тағы да күштілік беретін қосымша бұл вакцинациялау. Яғни баланы вакцинациялау арқылы, вакцинация деген, яғни не деген түсінік? Кез келген бір вирустың, мысалы, қызылшаға қарсы арнайы вирустың бір қандайда ең майда мөлшерін, дозасын ағзаға енгізу арқылы иммундық жауап туындайды. Яғни ол дозан мөлшер өте кішкентай болады, иммундық жүйе оны басып алады да, одан кейін жауап туындайды. Кейін адам қандай сол вируспен, қызылша вирусмен өзімен таныс болған кезде, енді жобалап айтқан кезде, ағзада иммундық жауап қалғандықтан ана вирусқа деген кішкене төзімділігі де артады. Міне осы бойынша иммунитет жұмыс істейді. Одан кейін енді вакцинациялау деген кезде жаппай арнайы ұлттық күнтізбе бойынша бұнда міндетті вакцинация деп отырмыз ғой. Бұл кезде вакцинация қарсы топтарда болады. Ол топтардың өзін арнайы топ дейміз, қарсы көрсеткіштері арнайы, және қарсы көрсеткіштер жанама топтар дейміз. Және де мүлдем вакцина аламайтын топтарға бұл иммундық депрессиялық жағдайдағы балалар тобы, яғни онкологияға ұшыраған балалар, немесе қандайда аутоиммунды аурулары бар балалар, темір тапшылықты анемияның үшінші дәрежесі, өте ауыр дәрежедегі балалар тобы, немесе аллергияға өте жақын бейім балалар. Немесе сол вакцинаның құрамындағы бір қандайда бір компонентке вакцина аллергиясы туындайтын балалар тобы. Яғни осы топтағы балаларға салуға болмайды. Ала алмайды. Бұл балалар ала алмайды. Ал екінші жанама деп тұрғанымыз, дәл қазір бала вирус аурулармен ауырып жатса, дәл қазір жедел кезі болып жатса, вакцина ала алмайды. Медициналық шегеру. Бала жазылып болғаннан кейін жаңағыдай восстановительный период дейді, сол уақыт аралығы, мысалы 2-2 апта немесе 4 апта дейміз, осы уақыт аралығы өткеннен кейін бала өзінің кезекті иммун вакцинасын ала алады. Ал бала сәл жөтеліп тұрған болса, бұл жерде қалай? Енді сәл жөтеліп тұрған болса, жөтелдің өзі де аллергиялық жағдай болуы мүмкін, немесе вирустық жағдайдың да болуы мүмкін. Яғни дәл қазір ағзада воспалительный процесс қабыну үрдісі жүріп жатыр. Қабыну үрдісі болып жатқан балаға вакцина салынбайды. Бірақ коллективті иммунитет дегенде түсінік болады. Мысалы, қазір біз осында жағдай болып жатқандықтан жәнде әріптесім айтты, 20-шы жылы енді біз ковидке күріс болып жатқан кезде, локдаун болып жатқан кезде балалар өздерінің кезекті вакцинасын ала алмай қалды. Ол бір себептен, екінші себепте жаңағыдай вакцинадан қорқып бас тартып жатқан ата-аналар. Ол бір себеп. Енді қазір соның енді әсері шығып жатыр ғой, бір сөз айтқанда. Қазір қызылша ауруының дерті өршіп тұр. Көбеюінің себебі демек сол кезден басталады. Сол кезден де басталады. Енді қараңыздар, қазір біз осы жағдайға байланысты қосымша иммунизация кезеңін өткіздіріп жатырмыз. Қосымша иммунизация кезеңі 6 айдан асқан балалардан 1 жасқа дейінгі балаларды аралын қамтиды. Бұл қосымша иммунизация 6 қарашадан басталып кетті. Біз 6 айдан асқан барлық дені сау, дәл қазір ешқандай жедел ауру жоқ балаларға вакцинаны салып жатырмыз. 6 ай дегеніміз енді қазіргі кезде негізі 1 жастан салынады. 1 жастан, бірақ қосымша. Бірақ жоқ, қосымша иммунизациялау кезеңі. Қосымша иммунизациялау кезеңі қандай да бір жағдайдың әсерінен туындайды. Дәл қазір қызылша бойынша дерті жоғары болып тұрғандықтан Қазақстан министрлігі, денсаулық министрлігі осында шешім қабылдап, біз қосымша иммунизация жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. 6 қарашадан бастап 6 айдан асқан балалардың барлығын салынып жатыр. Енді 1 желтоқсаннан бастап 2-4 жас аралығындағы балаларға және медицина қызметкерлеріне осы қосымша иммунизациялау кезінде қызылша қарсы вакцина қойылады. Себеп медицина қызметкерлері тікелей қатынаста болып жатыр. Және бұл қосымша иммунизация 24 жылдың қаңтар айына дейін жалғасады деп жоспарда отыр. Қосымша иммунизация кезінде бұған дейін алған адамдар тағы да екпе салдыра ма? Бұған дейін алға деген адамдар, яғни жас ерекшеліктеріне байланысты. Яғни егерде бір, айтып отырмын ғой, бір жастағы алып кеткен балалар қазіргі күнде, мысалы, 2-3-те.
Осы, яғни, 2-4 жас аралығындағы, айттым ғой, екінші иммунизация 6 жасында жүргізіледі. Бірақ оған бала жетіп үлгірмейді ғой, арада біраз жыл бар ғой. Сондықтан да қосымша иммунизациялау кезінде осы жас аралығын біз қамтып отырмыз. 2-4 жас аралығындағы балаларға осы 90-дан бастап, біз 1-ші 90-дан бастап, міне, қызылшаға қарсы вакцинадан жүргіземіз. Яғни, біз мейлінше қай балалар вакцинан алалады, дені сау жаңында айтып кеткен балалар алу арқылы біз коллективті иммунитетті жасамақшымыз, қалыптастырмақшымыз. Яғни, вакцина ала алмайтын топтағы балаларды да қорғау керек қой. Бірақ біз сол топтағы балаларды басқа жаңа дені сау вакцина ала алатын балаларды қорғау арқылы на өте арнайы топтағы балаларды да қорғай аламыз. Яғни, коллективті иммунизацияны тоздырып жатырмыз. Ақымырза, жаңа ғана сіз жақсы нәрсен айтып өттіңіз, ол педиатрияны қайтадан қайтару. Расымен қазіргі кезде ата-аналар тарапынан емханаға баласын апарған кезде көп сын айтылады. Ол мына енді жалпы отбасылық дәрігерлерге қатысты. Екпе салдыруға барған кезде жалпылама тексеріс жасап, екпеге рұқсат қағазын бере салады. Осының салдары қандай болуы мүмкін? Бізде былай болып тұрды, қазір әріптестеріміз айыптаудан аулақ болайық. Неге? Өйткені ол жерде оларды түсінуге болады. Себебі бір отбасылық дәрігер, оның мойнында үлкен кісі жаңағы давлениемен тұратыны барлығы түгел болғаннан кейін бір участікте мысалға 1500-2000 адам болу керек, кейбір участіктерде 3000 адамға дейін тіркеліп тұрады. Сондықтан олар үлгере де алмайды. Ал енді ол бірінші мәселе, екінші мәселе жаңағыдай, ол енді ауырып тұрса, ешқандай дәрігер мынаған бар, мына еміңді ал деп бермейді. То есть вакцинаға жібермейді. Ал оның бүйірде мәселе мынада болып тұр, түсіндіру мәселесінде болып тұр. Түсіндіру кезінде педиатр дәрігерлер оларды түсіндіреді. Оларға ата-аналар сенеді. Өйткені олар педиатр екенін біледі. Баланың не айтса, соның бәрін нақтылап істейді. Ал мына жерде отбасылық дәрігер болғаннан кейін өзі ауырып барса да сол кісі қарайды, балаға да сол кісі қарайды. Ал компетенциясының жетпеуі мүмкін, түсіндіру мәселесінде түсіндіре алмауы мүмкін, өйткені ол кісі педиатр емес. Ол кісі жалпы медицина деген факультетте оқыды, оның программасының өзгерісінде де қазір бұрынғы тіпті бұрынғы лечебный профиль, лечфак дейтінбіз емде өсі бойынша. Олардың сабағы секілді де углубленно жүрмейді. Педиатриямен бірге араласып микс болғаннан кейін олар көп нәрсені түсіндіре алмайды. Мысалы бізде педиатрияда бір жылдың ішінде барлық циклдардың ішінде кемінде 6-7 ай бойы біз педиатриялық клиникаларда жүреміз. Хирургия болса да, жаңа протезистика педиатрия болса да, детский дейін, жаңа балалар ауруханасының ішінде, балалар емханасының ішінде, сол жердегі картотека мен емханаларда барлығында солай жүріп жұмыс істейтінбіз. Қой сабақ оқитынбіз. Ал қазіргі врачтарда ондай профиль жоқ. Сондықтан да біз айтамыз, педиатрияны... Жүктеме көп. Жүктеменің көптігінен барлығына бірде үлгеру мүмкін емес. Отбасылық дәрігерлерге қатысын айтып тұрмын. Олардың диспансеризациясы бар, одан бөлік олардың жаңағы дәрі-дәрмек беру жүйесі бар. Соның барлығын қосқан кезде жүктеме өте ауыр көп болады. Үлгермейді. Бұл жерде тағы бір мәселе бар. Мына екпеден кейін бірқатар сырқаттар шығып жатады, мәселен, ДЦП ауруы деген сияқты. Бұл жағдайды немен қалай түсіндіруге болады? Ол жерде былай болады. Мен айтып кететін, ол вакцинацияның асқынуы, ол бізде сол екпені салғаннан кейін, соның әсерінен немесе соның кесірінен сондай да бір ауру болды, сондай ауру шықты емес. Ол демек ол балада скрытый формада болған, тіпті ең кемінде соған бейімдік болған жағдайда. Осы вакцинация ол, мысалға, коронавирусты білесің ғой, коронавируспен ауырғаннан кейін көп адамда қан диабеті пайда болды, давление пайда болды, ал бір адамдарда ондай ештеңе болған жоқ. Демек, соған бір белгілі бір дәрежеде ол скрытый формада болды, немесе соған бір бейімдік болды. Сол нәрсені ғана сол коронавирус көтерді деген секілді вакцинацияның да әсері солай.
Демек, ол жерде жаңағы әртесіміз айтты ғой, баланың ананың ішінде тұрған кезден қалыптасатын иммунитеттің барысында, бала өсіп даму барысында сондай бір ақаулықтар болған болуы мүмкін. Ол тамақтанудан да бөлек, тіпті кез келген жағдай болсын, стресстік жағдай болсын, ауа райы, қоршаған ортасының әсері бәрі-бәрі болуы мүмкін. Сол нәрселердің скрытый форма болған, вакцинация алған. Қалай анықтауға болады? Мысалы, ата-аналар білмейді оны, баласын я екпеге алып барады. Бірақ жаңағыдай жасырын бір екпе алуға болмайтын факторлар болуы мүмкін, е? Оны қалай анықтайды? Бала туылған кезде міндетті түрде баланы туылғаннан бастап дәрігерлер қарайды. Алғашқы бірінші айында дәрігерлер мейірбикелермен бірге қоса үйде қарайды, патронаж деп атайды. Осы кезде дәрігер қарайды, егер де бәрі жақсы болса, ары қарай ұстанымдар береді. Сосын ай сайын бала өсіп жатыр ғой. Ай сайын өсіп жатқан кезде барлығы қадағаланады. Жаңағы баланың өсу, дамуы, арнайы рефлекстер, баланың өсуіне байланысты өздерінің ерекшеліктері болады, осының барлығына баға жүргізіледі. Қандай да бір өсу, даму барысында бір кінәраттар байқалып жатса, оны қосымша дәрігерлер көрсетіп жатады. Алайда осының барлығын бағалайтын профосмотрлық жағдайлар немесе скринингтік жағдайлар деп атайды. Міне, бала туылған кезде туылғаннан бастап профосмотр, алғашқы бір айында үйінде қарау, одан кейін ай сайын қарау, одан кейін 6 айына келген кезде бейінді мамандар қарайды, 1 жасына келгенде тағы да бейінді мамандар қарайды, анализді тапсырылады, сараптама, осының барлығын профосмотр, скрининг дейді. Осы яғни қосымша қарау, қосымша зерттеулер жүргізу нәтижесінде бір жағдайлар табылуы мүмкін. Міне, осы табылған жағдайда оны тереңірек қарайды. Алайда енді мына ДЦП деп жатырмыз ғой, негізі ДЦП-ны бүгінде туыттық жағдайлар деп атайды, иә, какие-то последствия во время родов деп атайды. Бірақ ДЦП-ға вакцина алып келмейді. Ешқашан да ондай жағдай болған емес, болуы да мүмкін емес. Ол тіпті ғылыми түрде негізделген. ДЦП, яғни ол орталық нерв жүйесінің бұзылуы ғой, бір сөзбен айтқанда. Орталық нерв жүйесі жаңағы анасының жүруіне байланысты, анасында преэклампсия, түрлі анемия болса, яғни гипоксиялық жағдайлар болды. Уже балада іште жатқан кезде гипоксия болмайтын нәрсе ол. Балада гипоксиялық жағдайлар болды, бірақ туыт кезінің де өзінің жаңағыдай кезеңдері болады. Сусыздану көп болуы мүмкін, немесе бір қандай да қиын туыттық кезең болуы мүмкін, анасы күшенеді, босана алмайды, жаңағыдай әртүрлі жағдайлар болады. Туыттық кездегі жағдайларға да байланысты осы ДЦП жағдайлары туындауы мүмкін. Бірақ ДЦП-ға вакцина алып келмейді, тіпті аутизмға да алып келмейді вакцина. Аутизм деген бұл гендік, ген арқылы берілетін генетикалық ауру деп атайды. Енді ата-аналар енді туысқандарымыздың арасында жоқ дейді, мүмкін ол арғы атаңыздың жаңағыдай генінде болғанда шығар. Ал вакцина енді сіз айтып жатсыз ғой, қалай анықтаймыз деп, осы профосмотрлар арқылы анықтайды. Яғни дәрігер, педиатр маманы қарады, одан кейін невропатолог маманы қарады, өзінің диагнозын қойды, сау бала деп, хирург қарайды, сау деп, барлығы сау деген кезде ғана бала өзінің кезекті міндетті екпесін ала алады. Ал егер невропатолог маманы баланың дамуына байланысты басын бала ұстай алмайды, уақытысында отыра алмайды, енді сондай жағдайларды анықтап жатса, яғни тексерістер жүргізіледі ғой, сол тексерістердің нәтижесінде диагноз қойылады. Мүмкін балада жаңағыдай туыт кезіндегі гипоксиялық жағдайлар болды ма, соған байланысты диагноз қойылады, яғни медициналық шегерілу беріледі. Тереңірек қарайды, емдейді, барлығын толық жазылып болғаннан кейін ғана медициналық шегеруді алып тастайды. Жаңағы жанама деп отырғанымыз, жанама қарсы көрсеткіштер дегеніміз осыған кіреді. Шегеруді алғаннан кейін, яғни бала сау деген сөз ғой, сонда ғана бала өзінің кезекті вакцинасын ала алады. Ал кейбір ата-аналар сол профосмотрды өтпейді ғой. Анда болдық, мында болдық, басқа қалаға кеттік, уақытымыз болмады, қолым тимейді, басқа балаларым бар. Әйтеуір бір кейбір сылтаулардың нәтижесінде қажетті, керекті, уақытылы өздерінің жанында профосмотр, алдын ала қарау деген сөз, скрининг жағдайларын өтпейді. Осының себебінен баланың денсаулығында қандай да бір кінәрат бар жоғын анықталмай қалады. Демек, бұл жерде ата-ананың да, оны қарайтын, баланы қарайтын дәрігерлердің де мұқият болуы, жауапкершілігі. Көп-көп рахмет, бізге берілген уақыт аяқталды. Енді сіздің айтқан кеңестеріңізді біздің көрермендер өздеріне іліп алды деген үміттемін. Әкім мырза, сізге де алғысым шексіз. Алдағы уақытта қызылшаның енді төмендеуі болады деген
үміттеміз. Рахмет көп-көп. Қымбатты көрермендер, бізге берген уақыт осымен аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Сол жағалауда қабылданған кез келген құжат халық игілігіне жұмыс істесін. Амандықта жүздесейік.